Assalomu alaykum azizlar. Men O'rolboy Safarboyev bo'laman. 9 yildan beri odamlarni harakatga chaqirib emlab kelaman. Buning ishinde sakiri var, artrit var, osteoxondroz var, bel og'rivi var, diz og'rivi var, oyoq og'rivi var, revmatizm bo'ladi. Mesela ko'z buldirab ashitim bo'ladi, ya qishitim bo'ladi, bas avra beradigan bo'ladi, ya germerit bo'ladi, ya polartrit. So'llarni men harakatga chaqirib, shu odamlarni emlab kelaman. Shu kunga дейін emlab keldik. Şimdi bugün bir sizlarga Kocaeli rayonunda Amudaryo APJ aymağında Qovunchertek avulunda Gülayim degan ajipamiz var ekan. Sol tösek tartib jatib qolgan polartritning 4-darajasida jatib qolgan. O'zini qimlay olmaydi ekan. Jatqanda da üstüne qizi va qizini ko'rpamda jav, ko'rpamda osh, og'zina suv akil, dori sol, сөйтіп jatgan adam ekanda. Men birinchi borib ko'rganimda bargan vaqtida u jilab bo'lgan ekan, jilab o'tirgan ekanda. Sol sonday neden neqib ketganda endi to'g'ri. Oyoq qo'lning og'rimaydigan jeri yo'q ekan. Bir darisi bor ekan, endi 3 mezgil jeydigan, so'ng 2 soat oldin tribit etib jeb boshlaydi ekanda, o'zi 2 soatdan boshlaydi ekan tribit etib. Sonra короче biz shaqtirdik harakatga, жаңа ajipamizni shaqtirgandan keyin shu shaqtirgandan keyin u kuniga 3 marta jeydigan darisin abetkisini yegan yo'q. Keyin kechkisini ham unutib ketgan, tribit yetmagandan keyin da bo'lmasa tribit yetib жаңа og'irganda degan janni chiqaradi ekan. Сөйтіп ертесін азанда қызы мектепке кетіп баратыр, дәрісін беріп кететін екен. Сол дәрісін ертесін азанда беріп жатырған уақытта ол мамасының жаңағы әжіпамыздың есіне түсіп кеткен. Ол мен кеше де дәрі жемедім ғой деп. Сол құлдар сондай дәрілерді тастатады. Құдай қаласа мына harakatga шақырып емленсеңіз, harakatga шақыру деген ол ешқандай қорқынышты жері жоқ. Мысалы мына ауырмай тұрған жерін шақса, ол ауырады, ісіп кетеді. Егер ауырып тұрған жерін мына точкасына шақтырсаңыз, ол ауырмайды, іспейді. Еще ашытпайды қатты. Мен инесінің ұшын тек тидіріп аламын. Ана өзінің haragatiga kelib, polni инесін тығып шағып алса, ол қатты ісіп кетеді, ауырады. Ондай дәрежеде болмайды ол. Соның үшін harakatga шақырудан қорықпаң. Біздер қазір сізге қойып беретін видеоны көрің. Таныстарымызға hammaga жіберіп қойың, сондай ауырып отырған адамдар болса, сіз себеп олардан тәуір болып кетуі мүмкін. Hammaga Alloh taolo shifosin bersin. Insult болып ауырып отырған insanlardan Құдай тұрып кетуіне себепші болғанбыз біздер. Harakatga шақырып емлеп қоямыз. Сол алдыңғы тәуір болған адамдардың бәрін қайтадан қойып барамыз Құдай қаласа. Hammaga ем болсын. Nömerlerde şu жерге жазып қалдырамыз. Сол nömerlerге хабарлассаңыз, мен өзім сіздермен сөйлесемін. Başlayayım sonunda Құдай қаласа менеке. Ассаламу алейкум. Қалайсыз Ажпа? Жағдайларды айтың. Жақсы. Жақсы ма? Аурулар жеңіл болып жатыр. Жеңіл ме? Дәріні не қылып жатырсыз? Дәріні сол бірінші күні, сіз келген күні, сіз обедке таман келдіңіз ғой? Сол обедке таман келдік, бір 2 сағат сөйлесіп отырдық сізбенен. Онларда келдім бе? Онларда келдім. Мен сол азанда, түсте, кеште сол мына преднизолон дәріні жейтін едім да. 3 мезгіл жеймін. Маған 3 мезгіл жемесең болмайды деп қойыпты сол дәріні. Сол бір мезгіл жемей қалсам, жаңағы организм мына буынларым бойсынбайды өзіме, ауырады, қақсайды. Бір мезгіл жемей қойсам, сол белгі береді өзі. Докторларым айтып еді, сен бұны бір мезгіл жемей қойғаның өзі тәсір етеді, ана буынлар атака жасайды деп айтып еді. Сен оны бірден тастап қоя алмайсың деді. Жемей жүре алмайсың деп еді. Сосын мен сіз келген ақта сол жаңағы сіздің мына harakatga шақыруына неңізді көрейін дедім да, еміңізді. Сөйлесіп отырғанның өзінде ақ ол ауруды былай ұмыта басладым да мен. Өзі жаңағы сөйлесіп, сізбенен бір 2 сағат сөйлесіп болғаннан кейін жаңағы емді алдық, мына harakatga шақтырды ғой, мына точка, мына буынларыма, тіземе, тобығыма. Содан кейін мен ұмытып кеткенмен ғой. Ол мына дәріні жеуді. Мына организм талап ететін еді, требет етіп талап етіп тұратын еді. Сол талап ету ома жоқ болып кеткен да. Қызым оқудан келіп, әрдайым оқуға кетіп баратқанда азанда да беретін еді. Оқудан келгеннен кейін беретін ғой дәріні. Кейін кешкі ауқаттан алдынан соны дәріні беріп жегізіп алатын еді да қызым. Кеше сол
Әбетте жаңағы емді алғаннан кейін ұйқылап қаппыз. Әзір ұйқылап қалғанмын да енді жаңағы. Сіз жаңағы емлеп жаңағы сеанс алып барғаннан кейін, шақтырғаннан кейін. Кешке тамақ астық, қызымыз екеуміз манты пісірдік. Бұрын ондай неге де жоқ едік та, әрекетке жоқ едік. Қызым сол не пісірсе соны не қылып отырып, сол жаңағы қызымам хайран, мама сен жаңағы несен ғой, жақсысың ғой деп. Ол қызыңыз шақтырғаннан хабар жоқ бірақ. Айтып едім, бірақ ітібар бермей хе деп қойып еді қызым. Кеште сол мантыны жеп, және жатып ұйқылап қаппыз. Дәріні жемей. Сөйтіп кейін азанда, сол ертесіне азанда, қызым оятып жатырды, мама мен ұйқыға кете жақпан, мына дәріңді же деп. Сол кезінде де ядымызға түсіп жатыр да. Кеше әбетте де жемедік, кеште де жемедік. Енді сол азанда да жегім келіп тұрған жоқ, сонда да жедім. Күнде жеп үйренгеннен кейін. Ішіңіз қыздыратын ба, ашытатын ба, не қылатын? Асқазанды жаңағы азмаз не қылады да. Нагрузка асқазанға да азмаз, сонда да жедім. Одан кейін әбеттемен және келдіңіз ғой сіз екінші неде. Кеше екінші күн және алдық сол жаңағы Харригеннің несін. Харриген шақтырып емледіңіз ғой. Содан бері әйтеуір жеңілмен, шүкірмен. Мына әбетте, кеште дәрі талап етпейді организм. Құдайға шүкір. Мынадан құтылдыңыз ғой. Бүгін азанда, енді бүгін үшінші күн ғой, бүгін азанда да. Қызым айтты, мама деді, дәріңді берейін, тұр деп еді, кете бер оқуыңа дедім. Жемедіңіз? Жегім келмей жатырды да, енді мына талап етіп жатқан жоқ. Кеше де жегім келмей тұрып, сонда да жеп едім, мына асқазаныма не болыпты. Бұрын ондай асқазанға отказ емес еді ол. Неге дегенде, осы дәріні жемесең, мына буынлар жаңағы доктор айтқандай атака жасайды, мына буыннан мынаған көшеді. Бұлай полиартрит өзі сондай ауру дейді да. Мына буыннан мына буынға, мына преднизолон жемесең, бұлай жаңағы артрит организмге атака жасайды деп айтатын еді. Әзір ондай не жоқ. Тым-тырыс. Хайраңыз. Далаға шыға алмайтыныңыз, далада айланып жүрсін. Далаға сол. Қызым ұйқыға кетіп бара жатса, мына ләген қойып кететін еді, мына кардон қойып үстіне. Мен айттым, қызым айттым, ләгенді апарып таста мына жаққа дедім. Өзім бараман дедім. Қызым айтады, мама жығылып қалмайды. Яғау дедім. Енді менде қандайдыр күш бар да. Сөйтіп далаға шықтым, жайлы айланып жүрдім бір майдан. Сол жүрмен енді. Бұрын жата беретін едім, зіл басып. Жата беремен. Қашан қызым оқудан келеді, шай тамақ береді. Шайды ішемен, дәрімді жеймен, жата беремен. Бір адым былай ана жаққа шықпаймын, ләген әкеледі қызым. Ләгенге шығамын, жата беремін. Енді шығып жүрсіз далаға? Енді ана үйімізде ана жерде 2 текше бар ғой, сол текшеден түсіп міну маған дым жаңа не еді. Бір азап еді, қиын. Мына буынларым қалтырап кетеді. Өзіме бойсынбайды. Жаңағы доктор айтқандай былай жаңағы не береді да, бір жаңағы. Атака дейді? Азар береді. Азар береді. Сондай, мына тізелерім былай орнымнан тұрсам қалтырап кетеді ғой. Сосын маған жақпайды, жүру жақпайды, далаға шығу жақпайды. Құры дәрімді жеп, қызым алдыма не келсе соны ішіп жеп жата беретін. Енді әзір ол жатқым келмейді. Бірақ мына әріген шағып, енді ем алғаннан кейін жатсам ұйқым келеді да. Ұйқылап қалам, бір ұйқылап тұраман да жеп жеңіл. Сіз енді руханиям күш алдыңыз ғой бірінші, әрегенге шақтырмай тұрып. Сол 2 сағат сізбен сөйлесіп отырғанның өзіне сол жаңа дәрі деген ұмытып кеткенмен ғой уақытында жеу керек. Телевизия еткен жоқ қой, сөйлесіп отырған рухани күш алып отырған уақытта. Сіз білесіз бе, келген уақытта біріншісінде яқ деп отырсыз, ашуланып, әркімді бір анадан көремен, мынадан көремен, жылап, жаңа көңілім болса жылап жіберемін. Сол уақытында маған ітібар бермеді, уақытында қарамады дей беремін ғой. Содан бетер ауыра береді. Содан бетер ауыра. Енді ондай деп айтасыз ба? Енді айтпайсыз. Енді өзіңізден іздеп жатырсыз, тұғын ма? Енді өзімді өзім құртып жүр екенмен ғой. Қой енді жаңағы. Айсау. Енді жаңағы.
барлық бала өзімізде екен ол О. анадан мынадан әркімнен көріп жүргенше Өзіңнен іздеп өзіміз- дәл өзімізден, сразу ооба. өзі бір күнде өзіңнен Ооба. іздегеннен кейін бір күнде Ооба. нәтижесін көріп әйтеуір мына сүйек аурулар қойды. Ооба. Сол күні тіребит еткен жоқ. қойды, ооба, Бір күннің өзінде өзіңіз қолдар- түсіндіңіз, ооба. қойды. Ал сол мына жатсам үстіме одеялымды жау қызым дей беремен да. Үстіме кәдімгі одеялымдан деп жауынып деп соған жақпайтын еді да менде. Қазір енді қызыма қой енді өзім шығаман. Қой енді өзім бараман. Сен кете бер дей беремін да. Қызымам хайран, қуанып жүрді қызым. Ем болсын. Мама тәуір болып кетті деп. Ауырман. Аумин. Азғаныңыздан сездіңіз бе? Аз-маз сезіліп жатыр. Ісігіңіз аз-маз қайтыпты да? Мынадай ауыр адамды зіл басады ғой, соларам былай жеңіл болатыпты да. Содан сезсе болады, андай азып жатқанымды. Кеше келген уақытта мынандай болып отырып едіңіз, бірақ буындар былай не қылмайды. Қолды былай жібермей тұратын еді да. Енді әзір жақсыман қысып тұрса, енді әзір қолдарым деп жұмылып барып кеп тұрыпты. Мына аяқларыма сол мен былай аяғымды басып тұра алмайтын едім. Тұрып көрсетің. Мен арқайын деп тұраман. Бірақ енді әзір бірден жаңа не қыла алмайман да. Әйтеуір жүріпсіз. Хасат аяғыма. Бұрын хасат аяғыма да сүйеніп, қызым бір жағымнан ұсламаса жүре алмайтын едім. Енді әзір хасат аяғымды қойсаман болатын деп. Аллаға шүкір. Ем басына. Алдыңғы ана дым жатып қалғанымнан тәуірмен, сол ана ләгенге шығып, сол қызыма айтып атпан, мына кәтімнің астына ләген қойып кететін еді қызым. Енді қойма дедім бүгін. Өзім барып шығаман сыртқа дедім. Құдайға шүкір. Енді сол жаңа текшеден арқай мініп түсемін. Текшені көрсетіңіз, текшені көрсетіңіз. Жүрейін. Жүрің. Сол мына текшеде мына хаса таяқпенен не қыла алмайтын едім. Хаса таяққа сүйенсем сол текшеден қорқатын едім. Енді әзір мынандай түсіп. Құдайға шүкір. Бұрын бұндай әрекет жоқ еді, сол құры жата беретін едім. Ем болғай. Текшеде өз биік текше екен, биік, сол екі текше. Сол екі текшеде мініп түсу маған дым қиын еді. Құдайға шүкір, ем болғай. Ләгенге шығып, қызым келсе ләгенді төгіп, сөйтіп отыратын еді. Енді әзір, енді арқайын, өзің мініп, өзің түсіп, сыртқа шығып, келіп атырман. Аллаға шүкір. Сол. Ем болғай. Енді жүре бір дүп-дүзе болып кетіп атқанымыз жоқ. Енді 2 күн болды ғой енді. 2 күнде. 2 күнде уже нәтиже бар ғой мінекей. 2 күннің нәтижесі мінекей сол. Құдайға шүкір. Мына дәрі негізі гормон дәрі деп еді докторлар. Бұған аз-маз семіртеді. Бұл жаңағы ісіреді деп айтып еді. Енді азыр ісігіңізден қайтып жатыр. 2 күнде уже қайтыпсыз да, кеше доптай болып жатыр едіңіз. Сол доптай болып жатыр едім. Сол айтып отырман ғой, үстіме мына одеялымдан қызыма жауып жібер деп жататын едім. Одеялы. Болмаса сол аяқ ұшында тұрып, соны былай алып өзім деп жамыла алмайтын едім ғой. Жаңа сол ісіктен ба қимылым не еді да? Қиын. Қиын еді. Қимылдардан соң буын ауырып кетеді. Сол енді жақсы, мына әрегенге шақтырып, 2 күннен бері сол 2 күнлік нәтижесі сол. Енді ертең Құдай қаласа, аяқтан ба әрі күн ба мына лақта жүреміз Құдай. Құдай қаласа. Сөйтіп базарға аралаймыз. Екеуміз аралаймыз. Құдай қаласа. Әккі базарға моражи жеп қайтамыз. Құдай қаласа. Базар көрмегенімізге де не уақыт болды. Базарға бармадық, ұлыма былай шықпадық. Айтып отырмын, туалетке барып келе алмайтын еді. Базар жақта тұрсын дейді. Құдайға шүкір. Болмаса тастаймыз, Құдай қаласа. Енді өзі тастадыңыз есап қой. Сол. Кеше бүгін сол не қылмай жатырман сол. Таяқсыз. Таяқсыз. Қызыма да сүйенбеймін. Қызым бейшарада қиналып кетті. 7-ші класс өзі арық. Сол жаңағы. Бір қолында таяқ болғанмен бір қолында қызым жүрмесе, мен сол ана жердегі ләгенге де бара алмайтын едім. Сол қызым епілеп мына жерге неғып жүретін еді, таярлап, ләгендерден, құмалалардан неғып. Мен енді жаңағыдай өзім барып, өзім келіп жатырмын.
Құдайға шүкір. М, Ем болсын. ам. Енді Құдай қаласа мына адамдарға да айтамыз, мына артрит 4-ші дәрежедеме? 4-ші дәреже. 4-ші дәрежеде артрит екен да, мінекей. Құтылып жатыр Құдай қаласа. Артриттен енді Мына артриттің емі екі бар. тізем, екі тобығым, мына Бәрі. шығанағым, мінекей мына Ұлыма шығанақ. мынандай бұл мынандай қайырылатын жер болса бәрі ауыратын емес Қайыр пе? буын Мынау болса буын. соның бәрі ісіп, жаңағы 4-ші дәрежеге жатып қалып едім. Енді әзір жаңағыдай көріп тұрғансыз. Қисайып бастап еді бармақларым? Мына екі бармақ қисайып бастап еді, мына екі бармақ. Мына қолда мына екі, мына қолда мына екі. Енді әзір Азымыз нормальный болғандай болып тұр. азмаз келіп жатыр кепке. Құдайға шүкір. Ем болсын. Сол мына екі бармақ бүгілгенмен мыналар бүгілмейтін еді, әзір бүгіліп жатыр. Құдайға шүкір. Әммеге ем болсын, ауырдым деп қорқпаң артриттен. Құдай қаласа емі бар. Артрит болып ауырған болса, жаңағыдай бел ауырған, аяқ ауырған, ұлыма любой ауру, гайморит бола ма, бас ауруы бола ма, солардың любойына жіберіп қойың мына видеоларды, Құдай қаласа. Ем болсын әммеге. Ем болсын. E'tiborlaringiz uchun rahmet. Ем болсын әммеге. Тәуір болып кеттің. Тәуір болып кеттің. Мына ашпам қысап, тәуір болып кеттің. Зор болып кеттің.